Түркияда туризмнен түсетін табыс 3 миллиард ақш долларына дейін азайды. Елдің статистика агенттігі таратқан мәлімет бойынша туризм саласындағы түсім әсіресе Анкара мен Мәскеу арасындағы ұшақ кикілжіңінен кейін күрт кеміген. Оның үстіне таяу шығыстағы дүрбелең, жан түршігерлік лаңкестік әрекеттер Түркияның туристік әлеуетін әлсіретіп тастады. Салдарынан биыл саяхаттап барғандар саны 2 миллионға азайған. Енді түрік билігі осы олқылықтың орнын толтыру үшін сәуір айында Анталия қаласында өтетін Экспо көрмесіне үлкен үміт артатынын айтып отыр. Түркияның туризм саласы былтыр 31,5 миллиард долларға жуық пайда тапқанымен, жалпы кіріс мөлшері соңғы 10 жылда алғаш рет кеміп кетті. Өйткені бұл елге саяхаттап келушілердің қарасы анағұрлым азайып отыр. Елдегі статистика агенттігі жариялаған деректер бойынша 2015 жылы туристердің саны Италиядан 27%, Жапониядан 39%, ал Ресей мен Франциядан 18%-ға азайған. Түркия çok rahat bir şekilde bu krizi, bu sorunu aşabilecek güçte. Түркияда бұл дағдарысты еңсеруге қауқарлы. Өйткені жаһанды жайлаған түйткіл бізді ширатып, ілгері ұмтылу үшін тың серпін береді. Соңғы 2 жылда туризм саласын әртараптандыру тұрғысында бірқатар маңызды жобалар қабылданды. Осы 10 күн ішінде Германия, Нидерланды мен Испанияда болып, алдағы маусымда ресейлік туристердің орнын толтыру үшін бірқатар келісімдер жасастық. Оның үстіне Анталияда жуырда ғана үлкен 20-лық саммит өтті. Ал сәуірде Экспо 2016 халықаралық көрмесі елге есігін айқара ашады. Бұл көрме ауқымы жағынан олимпиада ойындарынан да үлкен әлемдік шара. Сондықтан Экспоның арқасында отандық туризмнің екінші тынысы ашылары анық. Стамбулда 20-ші мәрте өтіп жатқан Эмит 2016 халықаралық көрмесіне биыл әлемнің 70 елінен 4,5 мыңнан аса туристік агенттіктер қатысуда. Жиында әр елден келген сала мамандары жаңа саяхат бағыттарын ұсынып, өзара тиімді іскерлік байланыстар орнатуға мүдделі. Туриста агенттігінің төрағасы Кахан Дуган көп жылдан бері Стамбул мен Түркияның танымал Каппадокия туристік орталығына шетелдік қонақтарды саяхат жасатып жүр. Алайда бүгінде жер асты тарихи шаһарлар мен күн сайын көкке көтерілетін әуе шарлары арқылы әлем жиһангездерінің қызығушылығын оятқан бұл өлкеге де дағдарыстың салқыны тиіп, кері әсер етіп отыр. Террор глобалдасқан жағдайда. Яғни біздің өлкемізде не қадар güvendelerse. Терроризм жаһандық сипат алды. Оны тек бір елдің еншісіне телу қателік болар еді. Себебі лаңкестік Еуропаның кіндік төрі Парижде, Мәскеуде, Анкара мен Стамбулда да алаң салды. Осыдан соң қауіп-қатерді шегара болмайтынын бәріміз оғуға тиіспіз. Соның кесірінен туризм саласы қазір тұтас әлемді тұралап тұр. Бірақ қол қусырып қарап отырғамыз жоқ. Көп жылдық тәжірибеміз көрсеткендей жағымсыз оқиғалар 2 ай ішінде ұмытылады. Ол келеңсіз кезең қыс мезгілімен тұспа-тұс келді. Енді алдағы жаңа маусымда ісіміз жанданып, ілгері басады деп сенеміз. Түркияға саяхаттап келгендердің көбісі көненің көзі Стамбулдай тарихи қаланы тамсана аралап, көрікті орындарын көруге асық. Былтыра алып мегаполис 2,5 миллион турист қабылдапты. 12 қаңтар күні Стамбулдың орталығы саналатын Сұлтан Ахмет мешіті алаңында болған лаңкестік шабуыл әлемге танымал көне шаһардың бет-бейнесіне дақ түсіріп, туристік әлеуетіне айтарлықтай кері әсер етті. Тіпті оның салдары алдағы күндері қатты сезілетін болар. Өйткені қанды оқиғадан кейін мұнда бір апта бойы жан баласы аяқ басуға тартыншақтаған-ды. Ал қазір келіп кетушілердің қарасы біртіндеп артып жатқанын қарамыз. Алайда лаңкестік оқиға болған орында жарылыстан қаза тапқандарды еске алу үрдісі әлі де үзілген жоқ. Мұнда жолы түскен әр адам терроризмнің залалы мен зардабын өз көзімен көріп, іштей қайғы бөлісіп қайтуда. Сол бір қанды оқиғадан соң туристік орталықта күзет күшейтілді. Содан болар, әзірге қыдырып жүрген халықтан аңдып жүрген сақшы көп. Ержан Жүніс, Жене Седат Денли, 24 KZ, Түркия.